8-ші шақырылымдағы Шымкент қаласы мәслихатының 14-ші сессиясы өтті. Күн тәртібінде 15 мәселе қаралып бекітілді. Жиында 2024-2026 жылдарға арналған Шымкент қаласының бюджетіне өзгерістер енгізілді. Шаһар басшысы Ғабит Сыздықбеков қатысқан жиында бірқатар басқарма басшылары атқарған жұмыстары мен алдағы міндеттерін баяндады. Шымкент қаласының 2024-2026 жылдарға арналған бюджетінің көлемі ұлғайды. Биыл қала бюджетінің басым бөлігі маңызды салаларға бөлінеді. Мәселен, жалақын арттыруға 1,7 миллиард теңге қаралса, қоғамдық көлік шығынына 10 миллиард теңге бөлінбек. Сондай-ақ қамқор жергілікті тұрғын үй бағдарламасын іске асыруға 5 миллиард теңге қаралып отыр. 5 миллиард теңге әлеуметтік маңызы бар қоғамдық көліктердің шығындарына қосымша 10 миллиард теңге 898 аялдаманы орнатуға 1,3 миллиард теңге, Бадам өзен жағалауын нығайту жұмыстарын аяқтауға қосымша 2,7 миллиард теңге, әлеуметтік шығындарға қосымша 2,2 миллиард теңге қарастыру ұсынуда. Сонымен қатар білім беру нысандарының құрылысына 3,2 миллиард теңге, инженерлік инфрақұрылым жүйелерінің құрылысына қосымша 8,6 миллиард теңге, көшелерді жөндеу салу жұмыстарына 10 миллиард теңге қарастыру ұсынуда. Сонымен қатар тұрғын үй құрылысына 26 миллиард теңге қаржы қарастырылуда. Бюджетті нақтылау барысында мегаполис қаржысы 654 миллиард теңгеден 724 миллиард теңгеге артады. Депутаттар бюджетке ұсынылған толықтыруларды бірауыздан қолдап тиісті шешім қабылдады. Қабылданды. Рахмет, отырыңыз. Жиында қалалық төтенше жағдайлар департаментінің атқарған жұмыстарының есебі тыңдалды. Қазіргі таңда қалада 640 гидрант болса, оның 30% жарамсыз екен. Істемеуде 30% істемеуде. 1100 гидрант вообще иесіз. Ол участник на территории или организация су жұмыстарын қазір бастаймыз. Бізде департамент бойынша, план бойынша жылына 2 рет тексеріледі, көктемде кезде, сол кезде соның барлықтарын анықталып, жобасы белгіленді гидранттарын енді. Ол бірге жұмыс. Не кедергі бар? Ол участниктер кіргізеді ме сізді? Қаратады ма, қаратпай ма? Мораториямен біз кіре алмаймыз территорияларына. Қазір енді мораторий ашылды. Через прокуратура қазір өздеріне кіріп, тексеріп көреміз. Тексергенде біздікі консультационный дерлік характер болады. Мұнан бөлек сессия барысында бөлшек салықтың арнаулы салық режимін қолдану кезінде оның мөлшерін төмендету мен қалалық кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасының инвестициялық ахуалды жақсарту бойынша атқарған жұмысының есебі қаралды. Сондай-ақ Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының қала бюджетінен бөлінген қаражатты пайдаланудың тиімділігі туралы айтылды. 2,2 миллиард инвестиция тартылды, 489 жұмыс орны ашылды. Салық түрінде қаламызға 295 миллион салық кірген. Енді бұл қаражатты салық кірген салықпен салыстыратын болсақ, 1 теңгеге 1 теңге берген қаражатқа 2,2 теңге салық түрінде кіріп отыр. Айтпақшы, Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы 2 миллиард теңгеден астам пайда тауып, табысы бойынша өңірлер арасында бірінші орынға жайғасыпты. Сондай-ақ жиында Шымкент қаласы бойынша тексеру комиссиясының төрағасы мен мүшелері тағайындалды. Тексеру комиссиясының мүшелері лауазымына Балықбаев Айтуар Еркінбекұлын, Омар Нүркен Зиятқанұлын және Әбдез Нұрсұлтан Әлібекұлының кандидатураларын ұсынамын. Ұсындыс мәслихаттың бюджет және экономика жөніндегі тұрақты комиссиясында және тұрақты комиссиялардың бірлескен отырысында қаралып, қолдау тапты. Сессияда шаһарда 5-ші ауданды құру және аудандардың шекараларын белгілеу туралы шешімге өзгеріс енгізілді. Одан өзге қалалық тарихи мәдени мұраларын қорғау және пайдалану жөніндегі ғылыми әдістемелік кеңестің құрамын бекіту туралы шешім күшін жойды. Қалалық мәслихаттың депутаттары өзгерісті бірауыздан қолдады. Жиын соңында сөз алған қала басшысы Ғабит Сыздықбеков халық қалаулыларына сәттілік тілеп, маңызды шешімдерді жүзеге асуына атсалысқандарына алғыс білдірді. Бірінші қолдауларыңызға рахмет. Бүгін өздеріңізді аманшылықта кездесіп отырмыз. Осы мейрамдар құтты болсын. Алда келе жатқан. Енді біздер мақсатымыз бір, жұмысымыз бәрі біздің негізгі нәтижесі ол халықтың жағдайын сезіп табуы. Сіздердің әр сұрақты, әр мәселені егжей тегжейлі талқылағандарыңызды біліп отырмын. Біздің біраз
Ну, мен әріптестеріме сұрақтарыңыз болған екен, бірақ енді жұмыс болғаннан кейін ол письма рождается в споре деген сияқты, сондай болу керек. Енді осылай бірлесіп, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, осы қызмет ете берейік халқымызға. Тағы да рахмет, әрқашан осылай қатар жүріп, еңбек ете береміз. Нұрлан Пайызов, Рулан Рүстемов, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.